Астанада қалалық Дельфий ойындарының жеңімпаздары белгілі болды. Байқау эстрадалық ән, хореография, дәстүрлі ән, бейнелеу өнері сынды 6 номинация бойынша өтті. Оған 10 мен 20 жас аралығындағы орта мектептер мен колледж студенттері қатысты. Еліміздегі Дельфий ойындарының тарихы 2002 жылдан бастау алады. Астананың 15 жылдығына орай өткізіліп отырған қалалық байқаудың жеңімпаздары енді республикалық сайысқа жолдама алады. Қалалық іріктеуіміз бір күн көлемінде өтті. Азанғы таңғы 9-да осы жерде ашылу салтанаты болды. Кейін жаңағы оқушылар үйіне біз бөлдік. 6 группаны сонда, 6 группа осында, әртүрлі бағыттар бойынша өз өнерлерін сынға тартып жүрілердің алдында.